ардақта ғайын, қайырлы күн, қадірменді көрермен. Ақжай арнасының тікелей эфирінде танымды сазды Күншуақ бағдарламасы, эфир тізгінде Күншуақ жәми. Апта басы жағымды жаңалықтармен қуантсын, көңілдеріңіз көтеріңкі, күндеріңіз шуақты болсын. Қымбатты көрермен, Күншуақтың бүгінгі қонақтары ерекше жандар. Ізденістен талмайтын, оқуға, білімге құштар меймандарымызбен сіздер де жақынырақ таныс болыңыздар. Таныстыра өтейін. Заменова Гүлмайра Беркінқызы. Облыстық зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапхананың әдіскері. Сондай-ақ Жұмағалиева Балнұр Әлібекқызы. Батыс Қазақстан облыстық зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапханасының кітапханашысы. Сондай-ақ Биялиева Күнзипа апамыз кітапхананың белсенді оқырманы. Айгерім Нұқан кітапхананың оқырманы, сондай-ақ Айгерім бізде қолөнерші, Рысханым Дәріс Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің студенті, сондай-ақ өңірімізге танымал деп қояйын жас әнші. Хош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп, Күншуақтың төрінен табылғандарыңызға қуаныштымыз, өздеріңізді көргенімізге қуаныштымыз. Сұхбатымыздың басын осы өздеріңіз қызмет ететін арнаулы кітапхана жайында бастасақ, биыл 55 жылдық мерейтойларыңыз ғой. Қош көрдік, енді мен осы кітапханада Батыс Қазақстан облыстық зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапханада әдіскер қызметін атқарамын. Кітапханамыздың енді негізі 1969 жылы қаланды, биылғы жылы кітапханамыздың құрылғанына, ресми түрде құрылғанына 55 жыл толып отыр. Енді мен өзім бұл салада жалпы осы кітапханада жұмыс істеп жатқаныма 8 жылдан астам уақыт өтті. 2010 жылдан бастап негізі осы кітапхана саласында қызмет атқарып келе жатырмын. 2005-2009 жылдар аралығында Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде кітапхана тану және библиография мамандығы бойынша білім алдым. Мамандық таңдап, сол кезде жаңағы ұлттық бірыңғай тесттен өтіп, одан кейін жаңағы төрт түрлі мамандық түрін таңдаймыз ғой. Осы таңдауым осы салаға түсті. Содан кейін енді осы кітапхана саласында түрлі кітапханаларда қызмет атқардым. Қазіргі уақытта осы ерекше жандарға қызмет көрсететін арнаулы кітапханада әдіскер қызметін атқарып жатырмын. Кітапханамызда енді 2300-ден астам оқырманға қызмет көрсетеміз. 48 мыңнан астам кітап қорымыз бар оқырмандарға осы ақпараттық сұраныстарын қанағаттандыру мақсатында. Және әрине қазір білесіздер, кітапхана тек қана ақпараттық орталық емес, мәдени рухани орталыққа айналып отыр. Осы бағытта түрлі шаралар өткізіп жұмыстанып отырамыз. Балнұр Әлібекқызы, өзіңізден де кітапхана жайында, өзіңіздің осы кітапхана ісіне абыройлы мамандыққа келуіңіз жайында сұрасақ. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасының құрметті көрермендері. Мен осы арнаулы кітапханада қызмет көрсету бөлімінде кітапханашымын. Енді әрине бұл кітапханаға, бұл жұмысқа келу басында қорқыныш болды. Кішкене алып кете аламын ба, бұл қалай болады екен деген. Дегенмен осында жұмыс жасай келе қорқынышым сейіліп, қызығушылығым артты. Өткені жаңағы айтып отыр, ақпарат берумен қатар әртүрлі мәдени шараларды өткізе отырып, өзім жаңағы шығармашылық жағынан шыңдап, осы оқырмандармен осы бірлесіп жұмыс жасаған ұнап, қызығушылығым артып, өте әсерлі қазір жұмысым өзіме ұнайды. Енді қазіргі таңда кітапханамызда жалынды жастар клубы, жалынды жастар клубы бар. Осындай өнерлі, талантты, білімді жастардан құралған осы клубтың жетекшісімін. Керемет, рахмет. Сіздермен де жақынырақ таныса отырайық. Күнзипа апа, өзіңізді таныстырсаңыз, рұқсат болса. Қайырлы күн, айналайындар бәрімізге. Мен осында кітапханада оқиым, 72 жылдан бері оқырманмын. Керемет. Түрлі-түрлі шаралар болады, кітаптар әдеби көркем оқиымыз. Мира Сүйіншәлиева, Әзілхан Нұршайықов, Ғабит Мүсіреповтер кітаптар. Бауыржан Момышұлының ұшқан ұя, Ғабит Мүсіреповтің Ұлпан. Әзілхан Нұршайықтың аңыз бен ақиқат, бауыржан туралы жазған. Махаббат қызы Мұрзар, оның бәрі біледі, оның бүтін адам біледі. Сосы мына
Бибігула Маңғазинның Тауқымет деген кітабын тыңдадым. Енді Әсем Әдемі деген кітабы бар екен, соны тыңдағым келеді. Сол бар біздің мұны қала ортақ Жұбан Молда ғалибатында кітапханада бар екен, бірақ онда содия жоқ, сол керек, соны жаздырып алсақ, соны тыңдағым келеді. Түрлі-түрлі Ілияс Есенберлиннің кітаптарын тыңдадық. Жақсы, сосын кітапханамызда деген түрлі-түрлі шаралар болады. Сырласу клубы бар, соның мүшесіміз, қатысамыз бәріміз. Неше түрлі шаралар болады, қыздар жақсы, директоріміз де жақсы, бәрі қалдырмайды, бәрін шақырып отырады. Сондай жақсы ұйымды біздің көңіліміз аулап, концерттер болып тұрады. Ертең тағы шара болады, Қарипулланың 115 жылдығына. Қатимолла Берзғалиев бастаған филармонияның әншілерін Серік Әбдірахманов пен Сәуле Таудаева келеді. Сондай-сондай неше түрлі шаралар болады. Рахмет, ризамыз бәріне де жақсы. Күншуақ, осында шақырғандарыңа рахмет, көп-көп. Аман, сау болыңыздар, ризамыз. Жақсы, рахмет айналайындар бәріңізге де. Рахмет, апа. Айгерім, өзіңіз бенде таныс болайық. Қайырлы күн баршаларыңызға. Күншуақ бағдарламасына рахмет, көп-көп шақырып жатқандарыңызға. Ең алдымен осы библиотека, кітапханаға. Мен өзім 5 жыл бұрын келгенмін. Содан бастап өте қызықты шаралар өтеді. Өте өзіме пайдалы, тиімді, танымды нәрселерді көп білдім осы кітапхана арқылы. Шыны керек ұжымы да өте керемет. Қыздар қарсы алып, шығарып салып, бізді барлық нәрселерді түсіндіріп, айтып, Брайльмен оқып беретті осы библиотекада. Көптен кітаптар алып оқимыз, аудио кітаптар бар, жазбалар. Сол жастар клубына мүшесімін мен. Біздер арнайы жастар клубымыз бар, жастардан құралған Балнұр жетекшіміз. Сол клубтың мүшесі болып келем. Өзім қол өнермен айналысам. Өзімнің арнайы мүмкіндігі шектеулі жандардың басын қосып ашқан клубым бар. Все клубочке деген. Осы жақында сол арнаулы кітапханада біздің жәрмекеміз өтті. Өте керемет болды. Сол көптеген кітаптарды алып тыңдаймын, өзіме қатты ұнайды. Керемет, танымды және танымал кісілермен кездесулеріміз өтеді. Өте қызықты. Жалпы кітапхана өзіме қатты ұнайды. Барымша баруға тырысам, қалмауға тырысам. Енді айтып жатырсыз ғой, қол өнермен айналысамын деп. Осы бір өнерге қызығушылық қай уақытта басталған еді? Қол өнерге қызығушылық жалпы 3 жыл бұрын басталған. Одан бұрын тоқу білдім. Әжемнің үйреткен немен сыммен тоқып үйреткені бар еді. Қазіргі таңда мен өзім қолөнерімді дамытып, ілмекпен үйрендім тоқып. Және де алдағы уақытта өзім машинка дейді, қалай айтады? Тоқу машинкасымен үйренгім келеді. Соны алға қойып жатыр мақсат қылып. Өнеріңізді одан әрі дамытқым келеді. Енді көріп отырмыз, түрлі түсті жіптерді қолданады екенсіз. Осы бір жан құрылғыларыңызды да айтып жатырсыз. Қандай жіптерді қолданасыз көбіне? Неге мән беру керек тоқу барысында? Жұмсақ, тегіс, әдемі шығу үшін? Тоқу барысында әдемі енді бірінші ұқыптылық, екінші жіптің құрамы жалпы әртүрлі болып келеді. Ол тоқыған қалыңдығына қарай, тоқып жатқан нәрсемізге байланысты. Бұйымның жұмысына да байланысты ғой. Көлеміне? Көлеміне, иә. Қалыңдығына. Соған да байланысты. Жалпы жіптің түрлері өте көп. Енді австралийская шерсть деген бар. Барани шерсть деген бар. Және мочалка тоқитын жіптер бар. Жутовый. Өзіңізге ең ұнайтыны қайсысы осылардың ішінде? Қай жіппен жұмыс жасаған оңайырақ? Маған ең бастысы Ализе Пуфи деген жіп ұнайды. Австралийская шерсть деген жіп ұнайды. Молодежный деген қалың жіп бар. Өте керемет. Сосын барани шерсть ұнайды. Көбінесе шұлықтар тоқимыз олардан.
Керемет. Енді қазірде қолөнер өте сұранысқа ие, сондай-ақ ең бағалы бұйымдардың бірі деп айтсақ артық емес қой. Өзіңізден осылай сатып алғысы келіп, ниеттеніп сұрайтын жандар, немесе өзіңіз жаңа айтып жатырсыз қой, жәрмеңке өткіздім деп табыс көзіне айналдырып жүрсіз бе? Иә, әрине. Тоқыған нәрселерімізді сатуға тырысамыз. Инстаграм парақшамыз арқылы сатылады бізде. Және қайырымдылық жасаймыз. Осы жақында біз қайырымдылық жасап жатырмыз. Балдар үйіне кішкентай нәсікелер, костюмдер, кеудешелер сыйға тартқымыз келеді қыздармен бірге. Өз қолымызбен тоқып, арнайы дайындап жатырмыз. Алла қосса, осы айдың соңына қарай табыстаймыз апарып қазын шоғын. Керемет. Өзіңіздің үйірмеңіз бар деп айтып жатырсыз. Сол жақта өзіңіз үйретесіз бе қыздарға, әлде олар өздері біліп келген жандар ма? Біліп келген жандар да бар, және де жаңадан үйреніп жатқан қыздар да бар. Мен оларға үйретем, әрине, бар білгенімді үйретуге тырысам. Ең басты мақсат менде үйде отырмасын деп, өз көңілдерін ауласын, өз сүйікті істерімен айналысын, онымен қоса бірге табыс тапсын. Көбі қазір енді мүмкінді шектеулі жандарға жұмыс берілмейді ғой көбіне. Үйде отырады, отырып қалады. Сол жандарды тарту мақсатында құрылған клубымыз жалпы. Барымызша үйретуге дайынбыз, келем деушілер болса, біз есігіміз ашық, бәріне үйретеміз, көрсетеміз. Онымен қоса бізде бисермен, моншақтармен жұмыс жасайтын қыздар бар командамда. Керемет, рахмет. Ырыс ханым, өзіңізбен де жақынырақ таныс болайық. Қайырлы күн, барша көріп отырған, бізді тамашалап отырған ақжайық жұртшылығы, барша қазақ елі, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Күндеріңіз шуақты болып, нұрлы болып жүре беріңіздер. Енді мені бірі таныса, бірі танымас. Мен өзім осы Орал қаласында 2009 жылдан бастап облыстық көру қабілеті бұзылған балаларға арналған арнаулы мектеп-интернатына келдім бірінші сыныптан бастап. 2021 жылға дейін оқып, және де осы 2009-дан бастап осы кітапхананың да оқырманына айналдық десе де артық болмас. Керемет. Және де 2021 жылдан бастап Атырау облысындағы Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінде 2022 жылға дейін 1,5 жыл оқып, 2023 жылдан бастап Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне Махамбет Өтемісов атындағы осында келіп оқуымды жалғастырып жатқан жайым бар. Ырыс ханым, өзіңнің ән айтатыныңды әлеуметтік желіден біздер байқаймыз. Осы өнерге деген қызығушылық қай уақытта басталған еді? Бұл өнерге деген қызығушылығым, яғни мен осы айттым ғой жаңа 2009 жылда мектепке бардым деп. Сол кезде менің жаңа музыка сабағында ұстазым Райхан Жалғасқызы деген, көріп отса сәлем жолдап қояйын. Райхан Жалғасқызы, сәлеметсіз бе? Сізге көп-көп рахмет айтамын. Сіздің біріншіден Алланың, одан кейін сол кісінің арқасында қазіргі таңда көптеген жетістіктерге жетіп жатырмын. Ең бірінші сол әншілік қабілетімді байқап, 7 жасымнан бастап кішігірім сахналарға шығарып, одан кейін үлкен-үлкен сахналарға шығып, қазіргі таңда осындай жетістіктерге Алланың қалауымен және де сол кісінің арқасында жетіп жатқан жайым бар. Жаңа айтып жатырмын ғой, Ырыс ханым, сен деген әлеуметтік желіде белсендісің деп, дегенмен TikTok-тағы қаралымдар тым бөлек қой. Олар өте жоғары. Осыны көріп жатқан жандардан ұсыныстар да түсіп жатқан болар. Енді ән айтуға деген ба? Бірге ән салғысы келетін жандар. Ән салғысы келетін жандар бар, шүкір. Енді жақында өзі көріп жатқанда шығар. Осы бұрынғы біздің ағаларымыз үлкен меламен тобын білетін шығарсыздар. Әрине. Өте керемет ағаларымыз. Соның ішіндегі Қайрат Мырзаханов деген ағамыз қолға салған болатын. Қазіргі таңда ізденіс үстіндеміз. Жалпы жаман емес, шүкір әйтеуір. Бір Алланың қалауымен жүріп жатырмыз. Шығармашылық жұмыстар белсенді ғой. Шүкір. Өзіңе қай бағыттағы әндер ұнайды? Әртүрлі. Қазақы. Және де көбіне қазақы жаңа бағыттағы әндер ғой. Енді өзіміздің орындайтынымыз. Енді шетелдеп өтірік айтпай-ақ қояйын. Қазақи бағыттағы кез келген ұсыныстарды қабылдауға дайынсың ғой. Әрине, шүкір, дайынмын. Бұйырса,
Бұйырса, өзің үлкен сахналардан, керемет жандармен бірге көреміз деген ойдамыз. Бұйырса, рахмет. Бүгінгі студия меймандарына қояр сауал, жолдар ақжарма тілектеріңіз болса, 28-58-69 байланыс номерлеріне хабарласа аласыздар. Сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Күннің ең жарқын сюжеттері Таңшолпаннан тарту айдарына береміз. Дәл қазір бір орталық Азиядағы ең үлкен граффити салынған қабырғаның жанында тұрмыз. Оның ұзындығы 420 шақырымды құрайды. О жоба авторларының айтуынша, арт нысанда қазақ әліпбиінің суреттер бейнеленген. Алғашқы қабат стрит арт жобасындағы 42 әріп сюжеттік композицияға негізделген. Алматының таңғажайып көрінісін ұлттық дәстүрді байқауға болады. Әлемдік мәдени құндылықтар суретшілердің қиял әлемімен үйлесім тапқан. Бұл жоба тек жас стрит арт суретшілерді қолдауға арналмаған. Сонымен қатар қаламыздың креативті индустриясын дамуына да орасан зор үлес қосуда. Бұл граффитидің ерекшелігі сол ашық аспан астындағы галерея. Негізі әлемнің барлық үлкен қалаларында, мысалы Берлин, Барселонада мұндай заңды арт нысандар бар. Суретшілер кез келген уақытта келіп өзінің туындыларын салып кетеді. Бізде сондай көшенің болғанын қаладық. Алматының ескерілмей жүрген тұсы бүгінде ерекше мекендердің біріне айналып үлгірді. Бұл өнер галереясы әр адамға қуаныш пен шабыт сыйлайды. Фотоға түсуге сондай ыңғайлы бір әдемі атмосфера береді. Сезім өте керемет. Мына жерде жүрген кезде ана жағына тропинка жасап қойған акимат өте керемет. Жақсы әсер қалдырады. Осы жермен жүре бергім келеді. Бұл жер сұр болған. Сұр қазір белгісіз бір объект сияқты болып тұрады. Қазір көркем әдемі. Граффити сөзі грек тілінен аударғанда қашау деген ұғымды білдіреді. Стрит арт пен граффитидің тарихы тереңде. Ертеде қабырғаға салынған жазба суреттер ежелгі шығыс елдерінде, Грекия мен көне Рим аймағында жиі кездеседі. Ежелгі граффитилер біздің заманымызға дейін 30 мың жылдықта пайда болған. Соңғы бір айдың көлемінде Достық даңғылынан Есентай өзеніне дейінгі созылып жатқан осы маң Алматыдағы ең көрікті жерлердің біріне айналды. Бұнда кісі қарасы үзілмейді, көбісі естелікке суретке түсіп жатады. Бүгін енді ауа райының қолайсыздығынан байланысты жаңбыр жауып тұрғандықтан адам аз. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы тікелей эфирдегі өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Рұқсат болса, енді көрермендерімізге осы өздеріңіз қызмет ететін арнаулы кітапхананың артықшылықтары жайында айтсақ. Иә, енді жаңа айтып отырғандай, әрине біздің кітапхананың өзіндік ерекшеліктері бар көпшілік кітапханаларға қарағанда. Себебі енді біздер көзім күйдектігі бар жандар, басқа да осындай басқа да санаттағы мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсететін облыстағы жалғыз кітапханамыз. Енді ең бірінші айтарым, бұл әрине материалдық техникалық базасы жағынан осы оқырмандардың ыңғайына қарай жабдықталған. Мысалы, бізде үш зағип оқырманға арналған компьютерлік жұмыс орны бар, яғни автоматтандырылған деп айтамыз. Бұл жерде, яғни зағип оқырманға арналған арнайы брайль дисплейі дейміз, брайль принтері дейміз, қағаз шығаруға арналған және монитор, арнайы жаңағы DBT деген бағдарлама қондырылған. Ол бағдарлама жаңағы біз жайпақ баспалы қарпте жазылған мәтінді брайль қарпіне аударып беретін арнайы бағдарлама, осындай бағдарламамен қамтылған. Одан кейін кітапхананың, яғни өзі мына көзім күйдектігі бар жандарға кішкене бағытталуға мүмкіндік беру мақсатында тактильді жолақпен міндетті түрде жабдықталып отыр. Енді мына іс-шаралар, жалпы біздің жұмысымызға келетін болсақ, бұл бағытта да бізде осы мүмкіндігі шектеулі жандардың ыңғайына қарай, мысалы, жобаларды айтайын, иә? Мысалы, біздегі жобалардың өзі ерекше. Соның біріне тоқталып өтетін болсақ, мысалы,
На Брайль қарпіндегі қазақ тіліндегі әдебиеттер біздің Қазақстан бойынша аз. Неге? Себебі бізде Қазақстанда Брайль қарпінде шығаратын баспаханалар жоқтың қасы, былайша айтқанда. Осындай олқылықтардың орнын толтыру мақсатында кітапханада Брайльша кітаптар шығарамыз өзіміз. Бірақ соның ішінде мына өлке қаламгерлерінің шығармашылығын насихаттау мақсатында өлке қаламгерлерінің шығармашылығы Брайль қарпінде деген жобамыз бар. 2022 жылдан бастап жүзеге асырылды. Қазір жалғасын тауып келе жатыр. Мысалы, енді 2023 жылы біздер үш кітап шықты жалпы. 2023 жылы Қадыр Мырза Әлінің Нақылнама егіз жолдар деген кітабын шығардық. Өйткені осы жанрдағы кітаптар, оның ішінде қазақ тіліндегі әдебиеттер болмағандықтан осы бағытқа назар аудардық. Енді биылғы жылы, мысалы, 2024 жылы да жалғасын табады. Соның ішінде биыл біздің таңдауымыз, оқырмандардың таңдауы, бұл белгілі ақын, жазушы, сіздердің әріптестеріңіз, Мұнайдар ағамыздың, Балмолда ағамыздың «Абадан» деп аталатын кітабын нүктелі бедерлі қаріпте шығарып, мамыр айында оқырмандарға таныстырамыз деп жоспарлап отырмыз. Енді сонымен қатар біздің де оқырмандарымыз, жаңағы өзге оқырмандар сияқты барлық шаралардан тыс қалмасын деген мақсатта биылғы жылы жаңа жоба қолға алып жатырмыз. Ол көркем шығарма «Шексіз кеңістік» деп аталатын жобамыз бар, фан-клуб, фан-бук деп аталады. Яғни кітап фанаттарының, осы жерде отырған оқырмандарымыз бар, жалпы оқырмандарымыздың жаңағы кітапханада бас қосып, өздерінің оқыған кітаптарымен бір-бірімен бөлісіп, насихаттау мақсатында жүзеге асырылатын болады. Және тағы бір жаңа ерекшелігі деп отырсыз ғой, мына қазір әлеуметтік желінің әлеуеті артып тұрған заман ғой енді. Бізде оқырмандарымыз әлеуметтік желіні өте белсенді пайдаланады. Сондықтан да мына әлеуметтік желіге арналған библиопост дейміз, кітаптарды насихаттауға арналған буктрейлер, букслэм деп жатамыз. Осылардың барлығы бізде дыбыстандырылған күйде шығарылады. Өйткені біздің оқырмандарымыз есту қабілеті арқылы қабылдайтын болғандықтан, оны оған да біздер өте қатты мән береміз. Енді ерекшелігі жалпы осы тұста, және де тағы бір айта кетерлігі, біздер инклюзивті түрде өткізуге тырысамыз. Яғни біздің оқырмандарымызды қоғамға бейімдеу мақсатында жаңағы, мысалы, біз арнаулы мектеп интернатымен жұмыс жасаймыз, иә, көзім мүгедектігі бар балалармен. Сонымен қатар өзіміздің осы ауданымызда, кітапхана орналасқан ауданда басқа да мектептер бар ғой, сол балалармен бірге қосып өткіземіз. Ондағы мақсатымыз оларды қоғамға бейімдеу, бірге өткізіп жаңа инклюзивті шара осылай ұйымдастырып отырамыз. Бізде ақ таяқ күні деген бар, 15 қазанда бірі білсе бірі білмей жатады. 13 қараша халықаралық зағиптар күні деген бар. Осындай шараларда міндетті түрде шақырамыз. Өйткені басқа да оқырмандар, басқа да халық, жандар осы күн туралы білсе екен деген мақсатымыз. Керемет, рахмет. Балнұр Әлібекқызы, өзіңіз жетекшілік ететін жастар клубында атқарылып жатқан жұмыстардың жайында айтсаңыз. Жалынды жастар клубында, яғни біздің жастарымыз, клуб мүшелері бізде өте өнерлі, талантты, білімді жастардан құралған. Соны өздеріңіз көріп отырғандай, Рысқан, Айгерім, және өңірімізге танымал ақын Асылбек Қуанышқалиев, шараларымызды әнмен әрлеп жүретін Сәкенұлы Шапағат деген, және тағы да басқа өнерлі жастарымыз өте көп. Енді осы жастардың қызығушылығына қарай, жастардың талаптарына қарай біз шараларымызды көбіне креативті түрде өткізуге тырысамыз. Яғни соның бірі, мысалы, библиоквест өткен болатын. Бұл шара жаңағы сайыс түрінде біздің жастарымыз әр кітапхананың әр бөлімімен танысып, жаңағы әр бөлімде тапсырмалар орындаған болатын. Және осы соңғы өткен қыс кешіндегі кітапхана деген әдеби сазды композициялық кешіміз өткен болатын. Осындай креативті түрде жастарға қызықты түрде өткізуге тырысамыз. Және енді алдағы спорттық сайыстар бар. Біздің жастарымыз спорттан да қалыспайды. Өздерін жан жақта көрсетіп жүрген жастарымыз да көп. Осы спорттық сайыстар өткіземіз. Интеллектуалды бағытта көптеген шараларымыз өткен болатын. Енді осы алдағы осы жылда жоспарлап отырғанымыз библиоквиз. Яғни бұл интеллектуалды және шығармашылық бағыттағы жастарға арналған сайыс түрінде өтетін шараларымыз. Жастарымыздың өте белсенді бізде қатысады шараларға. Осындай жастардың көңілінен шығады.
керемет, рахмет. Рахмет. Жалпы енді адамды адам еткен кітап, адамзат еткен кітапхана дейді ғой Әбішке Кілбаев. Ал сол бір кітапхананың жүрегі, асыл қазынамызды көздің қарашығындай қорғаушы кітапханашылар ғой. Осы бір таңдауларыңыз неге абыройлы осы кітапханашы деген мамандыққа түсті, және кітапханашыларға жүктелетін жауапкершілік қандай? Сол тұрғыда айтсаңыздар. Я енді мен өз басым мысалы жалпы әдебиетке, оның ішінде поэзияға жақын болдым. Одан кейін шығармашылыққа жақын болғандықтан, кітапхана енді білесіздер ғой, не бір даналардың, не бір ақын жазушылардың, не бір белгілі тұлғалардың басын қосатын өте киелі орда. Бұл жер енді рухани байлыққа толы. Сондықтан да енді қазір енді түсінік басқаша қалыптасып келе жатыр. Негізі басында білесіздер, кітапхана кітап алып, кітап алмастырып отыратын орын деп қарастырылды. Бірақ қазір ол стереотип мүлде жойылды. Қазір бұл мамандық шығармашылықты жақсы көретін жастар үшін үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Енді өзім осы бағытта жұмыстанатын болғасын, маған мысалы жұмысым шынымен де өте қатты ұнайды. Түрлі саланың мамандарымен кездесулер өтіп жатады. Өзімізде осы салада жаңағы кітапты насихаттай жүріп оқырмандарға өзімізде бір нәрсе біліп қалып жатамыз, оқырмандарға айтамыз деп. Енді сондай бір кітапхана жалпы енді өзінің маңыздылығын жоймайтын мамандықтардың бірі ғой. Қандай мамандық иесі болса да ең бірінші кітапқа жүгінеді, кітаптан білім алады. Сол кітапты алу үшін кітапханаға келеді деп жатамыз. Сондықтан енді бұл мәртебелі мамандық деп өзім мақтан тұтамын. Және осы оқырмандардың қолдауымен үнемі бізді қолдап, қолпаштап отырғасын, одан сайын жұмысқа деген шабытымыз оянып, артып, сүйіспеншілікпен атқарып келе жатқан жұмыстарымның бірі. Керемет, рахмет. Балнұр ханым, өзіңізге де дәл осы сауалды жолдасақ. Енді басында мен де жаңағы кітапханада кітап беріп, кітапты қабылдап алған өзіме ұнайды солай деп ойлап келген болатынмын. Енді жұмыс жасай келе кітапхананың да жаңағы мәдени рухани орын, онда да түрлі шаралар өтіп, осындай шараларға қызығушылықпен қатысқан біздің оқырмандарды көргенде жаңағы осы қызығушылығым одан сайын артып, кітапханаға деген көзқарасым одан сайын арта түсті. Әсіресе біз өзіміздің оқырмандарымызды, осы оқырмандармен жұмыстанған, ерекше жандармен жұмыстанған осы кітапханаға жұмыс істегеніме өте қуанамын. Ал кітапханашыларға жүктелетін жауапкершілік қандай? Енді жан жақты болу, шығармашылық ізденісте болу, бір орында тоқтап қалмау деп ойлаймын қазіргі заман талабына орай. Кітапты, тек қана кітаптарды насихаттай отырмай, қазіргі кітапханашыларға ең басы жан жақты болу деп ойлаймын. Үнемі ізденіс үстінде отыру, оқырмандарды жаңағы әртүрлі жаңағы нелермен таныстыру. Жолмен тарту, ой, оқырмандарды. Рахмет. Біздің WhatsApp әлеуметтік желімізге келіп түскен хабарламаларды оқи өтейін, рұқсат болса. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Айгерімнің қол өнеріне қызығып отырмыз. Инстаграмдағы аккаунтын білсек бола ма деп жолдаған екен. Айгерім, өзіңіздің бүгін студияға келген бұйымдарыңызға қызығып отқан көрермендеріміз бар екен. Өзіңіздің инста парақшаңызды айта өтсеңіз. Иә, жалпы біздің инстаграм парақшамыз веселый нижний пробел клубочки деп аталады. Тіркелсеңіздер болады, қарап отырсаңыздар да болады. Заказдар да қабылдаймыз. Өздеріне ұнаған нәрселер болса. Қалауларына байланысты бұйымдар дайындап бересіздер ғой. Барлығы. Керемет, біздің көрермендеріміз сізге байланысқа шығады деген ойдамыз. Керемет, рахмет. Рысханым, өзіңізден қонақ кәде сұрайық, рұқсат болса. Әрине. Қандай ән орындап бересіз бүгін бізге? Мен қазақи нақышта, яғни қазақты жамандама қазақ бала. Өзіңнің табиғатыңа келетін ән ғой. Иә. Жайғаса ғой, рұқсат болса. Тек тек күш санайды, қасынан опа.
қазақ бала, ешқашан өз еліңдай кеміппесен. Қазақты жамандамай, қазақ бала, халық қой қазақ деген назақ қана. Мәңгілік аясында, жер үстінде, қазақтың жаны шырай, қазақ қана. Келді, керемет, рахмет, жүректерге жететін, ұлттық рухты оятатын, ерекше ән болды деп өзіңе алғыс білдіреміз, Рысханым. Рысханым, жалпы, кімдермен шығармашылық байланыстасың осындай ән жазу барысында? Қазіргі таңда сол жаңағы тек қана қайратағанмен. Және де енді өзімнің бір байланыста жаңағы айтып өткенде Балнұр апамыз Шапағат Сәкенұлы деген композитор, жас әнші, композитор ғой. Иә. Жас композитор, әнші, аранжировщик деймін ба? Кішігірім өзінің бизнесі бар. Және де жас ақын Асылбек Қуанышқалиевпен де тығыз байланыстымын. Керемет, рахмет, шығармашылықтарыңыз шалқи берсін. Рахмет. Жалпы кітап ғалым, тілсіз мұғалім деп жатамыз ғой. Расында кей кітаптар оқыған кезде адамды тәрбиелеп, бір бағыт-бағдар беріп отырады, өмірлік көзқарасының қалыптасуына, ой өрісінің дамуына септігін тигізіп жатады ғой кітаптар. Ал сіздерге бір ерекше есте қалған, сіздерге тәрбие берген, көзқарастың қалыптасуына әсер еткен кітаптар бар болар. Кітапхананың оқырманы ретінде, ал сіздер кітапханашы ретінде кітапты көп оқитын боларсыздар. Иә, әрине, енді кітапты кітап оқып тұру ол енді әр адамның рухани өзінің азығы үшін, рухани бай болу үшін керек қой. Біздер енді өзімізде оқып тұрамыз, өйткені біздер ең бірінші оқырмандарға насихаттауымыз керек ол кітапты, оқылған кітаптарымызды. Сол мақсатта енді мен өзім мысалы поэзияны көп оқимын. Фариза Оңғарсынованың, Ақшта Бақтыгерееваның, мысалы Ақшта Бақтыгерееваның кітаптарын Ақшағала деген кітабын мысалы екі қайтара оқып шыққанмын, өйткені өлеңдері өте қатты ұнайды өзіме. Оның ішінде мына қыз балалар міндетті түрде оқу керек деп ойлаймын, өйткені қыз балаларға ақыл кеңес ретінде айтылған өлеңдері апамыздың өте керемет, кәдімгі оқып отырып тәрбие алатын кітап қой ол. Сонымен қатар енді қазақ классиктарының оның ішінде жаңа Ана мен бала, мысалы Ай мен Айша оқып тұрамын, жаңа әлсінәсін оқып тұрамын, өйткені ол жерде де енді берері өте көп. Және де біздің классиктердің жазу стилі де бөлек қой, сол кітапты оқи отырып, біздің сөйлеу мәнеріміз дейміз, сөздік қорымыз дейміз, шынымен де сол классиктерді оқыған кезде толыға түсетіндей көрінеді маған. Және де бізде кітапханада түрлі ақын жазушыларымыздың мерейтойы болады ғой жыл сайын. Соған байланысты бізде мысалы жоспарға сәйкес бекітіліп отырады. Кітапты насихаттауға жаңағы жарнамалау, кітапты жарнамалау дейміз ғой енді. Сол бағытта кітапты жарнамалау үшін әрине кітапханашы бірінші өзі оқу керек. Мысалы буктрейлер жасау үшін
буктрейлер деген бар. Қысқаша ғана интригасы бар, оқырмандарға қызықтырып, айтылатын видео ғой, түсірілетін. Соны жасау үшін, мысалы бірінші оқып, ол кітаптың, ол шығарманың қандай жерінде қызықты тұстары бар. Оқырман әрі қарай өзі қызығып оқып кететіндей етіп, бейнеролик дайындаймыз, былайша айтқанда, оны буктрейлер дейміз. Иә, осындай бағытта енді өзіміз оқып, кейде өзіміз оқыған кітаптарымызды да осылай жұмысымызға пайдаланып, жарнамалап жатамыз. Жаңа айтып жатырсыз ғой, кейбір кітаптарды қайта-қайта оқудан жалықпаймын деп, әр оқығанда әртүрлі күй кешетін боларсыз. Иә, әртүрлі кейбір, мысалы оқып отырып, кейбір тұстарын біз байқамауымыз мүмкін. Бір оқығанда, екі оқығанда мән бермеуіміз мүмкін. Оның бір түбінде бір өзінің беретін мағынасы болады ғой. Екінші рет, үшінші рет оқыған кезде, а, мына жерде мынандай бір ақыл бар екен ғой, мынадай бір айтары бар екен ғой деген сияқты үнемі ой түйіліп отырады әр оқыған сайын. Негізі оқырмандардың көпшілігі айтады, әр оқыған сайын, әр жасыңда, мысалы, жас кезінде оқыған кітабың, қазір оқығанда басқаша әсер етуі мүмкін деген сияқты. Керемет, рахмет. Күнзі папа, сұхбат барысында өзіңіздің көптеген кітаптарды оқығаныңызды байқап отырмыз. Ал жастарға қандай кітапқа ұсыныс бересіз? Үлгі ретінде? Жастарға ұсыныс бергенде, жастар қазір білімді, жақсы ғой өзі. Сонда да енді әдеби кітап, мынау қазақтардың өзінің неткен ол көбірек оқса деймін. Көркем әдебиет жаныңызға жақын ғой. Жақын, иә. Оқимыз көп кітаптар. Күнзі папа, бізде мысалы челленджер болады ғой, кітапты насихаттауға арналған, бір-бірімізге жаңа осылай оқиық деп шақырамыз деп. Сол кезде үнемі қатысып отырады Күнзі папамыз. Өзінің оқыған кітаптарын сол әлеуметтік желілерде жариялаймыз. Сол кезде өте белсенді оқырман апамыздың бірі. Демек апамыз әлеуметтік желіде де белсенді ғой. Иә, біздер айтамыз, ол кісі бізге бейнеролик дайындап, бізге дайындап береді, өзінің оқыған кітабымен бөлісіп, әрі қарай біз жұмыстанамыз сол кітапты. Керемет апа. Рахмет. Әйгерім, өзіңізге. Әйгерім, өзіңізге де осы сауалды жолдайық. Есіңізде қалған ерекше кітап қандай? Жалпы Ғабит Мүсіреповтің Ұлпан романы өзіме қатты ұнады. Бауыржан Момышұлының Ұшқан ұя кітабы. Және де Абай жолы. Абай жолының екі томын. Әрине, оны айтпай кетуге болмас. Онлайн тыңдап шыққам. Себебі өзімнің атым Әйгерім болғасын. Қалай пайда болғаның, ол қалай Абайдың қалай неге атағаның олай деп қызық болғандықтан Абай жолы романын тыңдағаным бар. Онда өте керемет табиғатты сипаттайды, таулы аймақтарды, табиғатқа көп көңіл бөлген ол кітапта. Сол жағынан қатты ұнады ол кітап маған. Керемет, рахмет. Балнұр ханым, өзіңізге жауап бере кетсеңіз. Енді қазір бізде жастардың сұраныстарына орай көбінесе жастар мотивациялық, психологиялық кітаптарды көп сұрайды. Енді соған орай сол кітаптарды насихаттау жөнінде жаңағы Қуаныш Жолдыбайдың «Кемел адам» деген кітаптары, немесе шетелдік жазушылардың, шетелдік коучтардың аудармалары, Марк Мэнсон, Дейл Карнегидің кітаптарын жаңағы оқып жатырмын. Енді алдағы уақытта жаңағы жастарға толығырақ түсіндіруге, насихаттауға. Сонымен қатар маған ерекше әсер қалдырған кітаптардың бірі Зейнеп Ахметованың «Шуақты күндер» кітабы болатын. Жаңағы алған әсеріңіз деп жатсыз ғой. Енді бұл кітаптың, әрине әр кітаптың өзінің берер тәрбиесі әртүрлі. Енді бұл кітапта жаңағы қыздардың тәрбиесі, әсіресе келіндерге арналған ақыл кеңестер, келіндік өмір туралы, келіндерге арналған тәрбие, ақыл өсиеттер өте ерекше. Енді Бауыржан Момышұлы ның келіні Зейнеп Ахметованың жазған кітабы естеліктері осы кітап өте ерекше соңғы оқыған кітап болғандықтан өте ерекше әсер етті. Оқып отырып кітапты жаңағы күлетін жерінде еріксіз күлесін, немесе жылайтын жерінде еріксіз жылап сондай ана кітаппен бірге әсерлі сондай кітаппен оқып отырып сондай күй кештім. Яғни қайта оқыған кезде жаңағы беттерін артқа қарай оқсан сол күйлерді қайтадан кешесің. Яғни өзіме өте ерекше әсер еткен осы кітап болды соңғы оққандарымнан. Керемет, рахмет. Ал Арыс ханым, сіз кітапқа жақынсыз ба? Кітапқа құмарсыз ба? Мен поэзия оқиды ғой. Өтірік айтпай ақ қой, кітап қатты бір құмармын деп айта алмаймын. Мен көбіне жалпы TikTok әлеуметтік желісінде де оқырмандарым білетін шығар, поэзияларды оқимын көбіне. Және де мен тағы да бір айта кетейін, мектеп оқып жүрген кезімде 3-ші сыныптан бастап жайлап-жайлап уже спектакль, интермедияларға шыға бастадым. Актерский жағынан да қырым бар деп айтсам болады. Және де мына көбіне біз желтоқсан оқиғасы,
Оралхан Бөкейдің ақкеме шығармасы, ой, Шыңғыс айтма, кешім жайт. Және де Оралхан Бөкейдің шығармаларынан да монологтарын оқыған болатын, жанар монологы, Роза Мұханованың мәңгілік бала вене атты шығармасын жалпы алып келдім. Және де Мұқағали Мақатаевтың поэзиялары көбіне. Енді былай телефоннан болсын, қазірен техника дамыған заман ғой, аудио кітаптар бар деген сияқты. Бұрынғыдай бүйтіп кітап оқымаймыз, шыны керек аудио кітаптан тыңдап, Мұхтар ағамыздың Қорғаныстың күні деген шығармасы маған қатты әсер етті өзіме. Өйткені енді өзімде қыз бала оқасын жерде білмеймін, өзіме бір қатты әсер етті сол Қорғаныстың күні деген. Және де көптеген шығармаларды жалпы аудио кітап арқылы тыңдап біліп аламын. Кітап оқымаймын деп түрлі шығармаларды атап беріп жатырсың ғой. Әдебиеттен дегенмен алыс емессің ғой. Алыс емеспін. Жалпы сондай роман, жалпы поэма, например, сондайларды көп андай өзіме білмеймін қатты қабылдап, бір сол әлемге кіріп кетемін өзім тыңдап отырып ше. Эмоция сыйлайтын шағын бөліктерін аққулар ұйықтағанда. Керемет. Рыс ханым, алда қандай жоспарларың бар? Кавер түсіру ойда бар ма? Қазір кавер деген ескі әндерді жаңаша бағытта шығару деген хит болып жатыр ғой былайша айтқанда. Жалпы ойда жүр негізі. Оны іске асыру керек кішкене. Жұмыстану керек. Жұмыстану керек. Жанан кішкене уақытта шектеулі болып жатыр енді. Мен оқумен бірге кішкене. Енді студент болғасын жерде кішкене қиындау болып жатады. Сабақ бар, одан қалды тағы да. Жалпы енді былай кавер шығару ойда бар негізі. Керемет. Рахмет. Қымбатты меймандарымыз, бүгін өздеріңізді күн шуақтың төрінен көргенімізге қуаныштымыз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Ел үшін етіп жүрген еңбектеріңіз елене берсін. Өздеріңізді абыройлы мамандық кітапханашылар деп жатырмыз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет. Қымбатты көрермен, күн шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.